Облыстық тарихи өлкетану мұражайында өлкетануша Алексей Белослюдовтың 135 жылдығына орай, оның ағалары Виктор, Николай және Федорды еске алуға арналған кеш өтті. Жиында ағайынды өлкетанушылардың өмірі мен қызметіне қатысты тың деректер айтылды. Толығырақ келесі сюжетте. Ағайынды Белослюдовтар Шығыс Қазақстанда өлкетану мен мұражайын дамытуда зор еңбек сіңірген. Олар аймақтағы алғашқы жеке мұражайды және оның жандағы сурет галереясын құрды. Абай шығармашылығын орыс тілді оқырмандардың танып білуіне еңбек етті. Белослюдовтар Ертіс өңіріне мекендеген халық мәдениетінің жақында соңына көп үлес қосқан. Тарихи өлкетану мұражайының директоры Қайрат Сабырбай, мұндай құнды жәдігерлер қалдырған ғалымдар мен тарихшыларды дәріптеу кәсіби парыз екенін айтты. Жалпы Белослюдовтар әулеті, мен осы музейісіне үлкен үлес қосқан 20-шы ғасырдың басында алғашқы жеке меншік музей ашқан адамдар ретінде, мамандар ретінде мойындалған. Сондықтан да біз сол кісілердің осы бүгінгі мұрагері ретінде сол Белослюдовтардан қалған қаншама фото галерея бар, альбомдар бар, басқа да құнды жәдігерлер бар. Жиында музей мамандары, тарихшылар, жас өлкетанушылар баяндама жасады. Жиналғандардың назарына Белослюдовтар отбасына тиесілі ерекше құнды заттар, минералдар жинағы мен ағайындылардың бірі Федордың фотоальбомдарынан құралған көрме ұсынылды. Бүгінгі күні ағайынды өлкетанушылар жайлы деректер әлі толық зерттеле қоймаған. Сондықтан бұл бағыттағы жұмыстар жалғасуда. Ертіс өңірі өлкетану қоғамының төрағасы Марат Сасанов бүгінде Федор Белослюдовтың үйінде тұрады. Ол уақыт өткен сайын ескі үйін құнды заттар табатын көрінеді. В этом году нами выпущен небольшой ролик. Биыл біз Федор Николаевич Белослюдов туралы 30 минуттық шағын ролик түсірдік. Роликте толықтай оның өмірі туралы, істеген қызметі және көпшілікке беймәлім фактілер мен мәліметтер туралы айтылады. Әрине, форматтың көлеміне байланысты біз бәрін толық көрсете алмадық, бірақ біз бұл деректерді қала тұрғындарына жұртшылыққа ұсынамыз. Бұл бейнематериал жалпыға қол жетінді. Ағайынды Белослюдовтар шәкірттер үшін үлкен құрметке ие болған жандар еді. Олардың әрқайсы ғылым мен өнерде өзін қалдырған ерекше тұлға. Мұражай қызметкерлерінің айтуынша, мұндай іс-шаралардың белгілі ғалымдар мен жазушылардың еңбектерін насихаттауда маңызы зор. Шұғыла Сұлтанмахмұтова, Талшын Шәкіртхан, Айнұр Қасым, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.